Я Саршына Гаяз қазақстандықтарды әбігерге әбден салды, қыс басталмай жатып бірнеше аймақта құбыр жарылып, халық жылусыз қалған болатын. Мұнымен қоса қолайсыз ауа райына байланысты мектептер қашықтан оқу форматына ауысты. Аяздың салдары жайында әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтасын. Көкшетауда кеше кешкісін 700 миллиметрлік құбырдан ақау шығып, аязды күні 40 нысанда жылу қысымы төмендеді. Оның 13-і көп пәтерлі тұрғын үй болса, қалғаны жеке сектордағы баспаналар. Олқылықтың орнын толтыруға 7 техника мен 30-ға жуық адам жұмылдырылды. На данный момент дефект локализован. Қазіргі уақытта құбыр жөнделді. Барлық үйлер мен мекемелерге жылу берілді. Алақтауда кеше 16 шағын аудан бір тәулікте жылусыз және ыстық сусыз қалды. Жөндеу жұмыстары түнде аяқталып, 9 метр құбыр ауыстырылды. Магистралдық жылу жүйесінің 70% тозған. Ескірген құбырлар жоғары қысыммен берілетін жылуға шыдамай жатыр. Сол себепті күніне 5-6 рет апат болады, дейді коммуналдық мекеме өкілдері. Магистральный трубопровод находится под землей. Магистралдық жылу желісі жер астында. Бір жері жарылса, су жер бетіне шыққанда немесе құбырдағы қысының төмендеуінен білеміз. Авария тек жылу ғана емес, кәріз және ауыз және техникалық су құбырында күн сайын тіркеледі. Балқаш қаласында да өткен түнде құбыр жарылды. Салдарынан 5 көшеде қысым төмендеген. Арнайы штаб құрылып, коммуналдық қызметтер күшейтілген режимге ауысты. Жалпы шағын шаһар бойынша жылу құбырларының 75% ескірген. Қала бойынша магистралдық, басқа да жылу жүйелерінің бәрінде жылу бар, параметрлардың бәрі түзелді. Қазіргі таңда КСК мен Балқаш жылумен қосылып бірге 8 бригада қала бойынша жұмыс жасап отыр. Қалған 10 үйге жылу беру жұмыстары жүріп жатыр. Ал Атырауда жайық өзені қатып, 3 су тазарту қондырғысы істен шықты. Салдарынан 9-10 желтоқсанда Атырау қаласының халқы сусыз қалды. Сондықтан шаһардағы барлық күш ауыз су жүйесін қалпына келтіруге жұмылдырылған. Қазір сусыз қалған 12 көп қабатты үйдің 4-үнде мәселе шешілді. 8 үй бойынша қазіргі уақытта жұмыс атқарылды. Тек қана ыстық су бойынша ол жұмыстар жақын арада аяқталып, сулары қосылатын болады. Қазір уақытта қала бойынша 9 апаттық бригада жұмыс атқарылуда. Ал Петропавлда сақылдаған Сарайас коммуналдық қызметтің жұмысын тоқтатты. Өткен аптаның соңынан бері шаһардан қоқыс шығарылмай жатыр. Салдарынан көп қабатты үйлердің аулалары тұрмыстық қалдыққа толып қалған. Ауа райының суы бұл мәселеге кесірін тигізбеу қажет. Сол себепте бүгінгі таңда уақытылы қоқыс шығармаған компанияларға қатысты айыппұл енгізілетін болады. Қазгидрометтің болжамы бойынша қолайсыз ауа райы апта соңына дейін сақталады. Кей өңірлерде ауа температурасы 40-45 градусқа дейін төмендейді. Самат Қайырденұлы аймақтағы тілшілердің көмегімен хабар.